Сәлеметсіздер ме? Қош келдіңіздер модный тренд каналыма. Бүгін мен сіздерге зергерлік бұйымдар мен бижутериялар туралы видео ұсынамын. 2023-2024 жылы сән трендтерінде болып жатқан әдемі жаңа зергерлік бұйымдар туралы ақпаратпен бөлісемін. 2023-2024 жылдардағы жаңа сәнді әйелдер луктарында әдемі безендіру сияқты маңызды бөлшектерсіз жасай алмаймыз. Сырғалар, сақиналар, шынжырлар, білезіктер, шаш қыстырғыштар және брошкалар біздің қорапта шаң жинамауы керек. Олардың мақсаты образды толық аяқтау және ерекшелеу. Әсіресе осы маусымда ең күтпеген комбинацияларда әдемі зергерлік бұйымдар мен бижутерия кию сәнді болады. 2023-2024 жылдардың маусымдарында қандай сәнді зергерлік бұйымдар ең танымал және өзекті болатын білгіңіз келе ме? Онда осы видеоның соңына дейін көріп шығыңыз. Бижутерия түріндегі ең сәнді зергерлік бұйымдар әдемі суреттермен көрнекі фотошолу мысалында таныса отырыңыз. Бүгін біз 2023-2024 жылдардағы зергерлік бұйымдардың ең маңызды трендтерін бөліп көрсетеміз. Және сізге көзіңізді алу қиын және шешпей-ақ кигіңіз келетін ең жақсы сырғаларды, сақиналарды, білезіктерді және шынжырларды көрсетемін. Әйелдер зергерлік бұйымдары мен бижутериядағы негізгі трендтер әрбір әйел бейнесінің бірегей және түпнұсқа болуын қамтамасыз етуге бағытталған. Оның басты ерекшелігі әдемі ожерелье немесе талғампаз сырғалар болады. Жаңа маусымдағы минимализм зергерлік бұйымдардың дизайнында бар, бірақ олардың тозуында емес. Өткен жылы танымал болған минималистік кулон немесе балық аулау сызығындағы кішкентай кристаллы бар жұқа тізбектер енді тұтас жиынтықтармен және дизайнның қызықты нұсқаларымен ауыстырылады. Егер бұрын алтын және күміс зергерлік бұйымдарды бір көріністе араластыру жағымсыз деп саналса, ал жаңа маусымда мұндай комбинациялар өте сәнді болады. Күміс білезігі бар сәнді сағат классикалық алтын білезікпен үйлескенде тамаша көрінеді. Бір дизайндағы алтын және күміс сақиналарды бірге қауіпсіз киюге болады. Алтын мен күмістің мұндай тандемі зергерлік бұйымдардың бір түріне ғана қатысты. Күміс сақинасы бар алтын шынжыр тағу жаман әдет болып қала береді. 2023-2024 жылдардағы арналған зергерлік бұйымдардың өте маңызды тренді материалдардың табиғилығы. Жаңа маусымда зергерлік бұйымдардың көпшілігі табиғи шикізатқа негізделген. Ағаш, минералдар, жартылай асыл тастар, раковиналар, інжу маржандар шынымен тамаша және ерекше зергерлік бұйымдарды табуға мүмкіндік береді. Өйткені табиғат ең жақсы дизайнер минералдардың жарқырауы мен түстеріне, раковиналардың ерекше пішіндері мен мінсіз інжу маржандарына қараңыз. Табиғи безендіруде әрқашан сиқырлы және тартымды нәрсе бар. Осы жылдары арналған зергерлік бұйымдардың 10 ең жарқын трендтерін, зергерлік бұйымдардың керемет нұсқаларын осы мысалда қарастырайық. Жалпы әйелдің мойнында бір қарағанда өрескел болып көрінетін үлкен буындары бар пассивті тізбектер мүлдем басқа бейнеге ие болады. Нәзік және шектеусіз болады. Мұндай әшекейлер жаңа маусымның хитіне айналады. Сәнді білезіктерді сол стильде табуға болады. Сән брендтері үшін тізбекті зергерлік бұйымдарды құлыппен, кілтпен немесе логотиптік кулонмен толықтыруға болады. Көбінесе бұл мойынға керемет әсер ететін қысқа зергерлік бұйымдар. Тегіс металл, тегіс жалпақ металл білезіктер, сақиналар мен шынжырлар 2024 жыл маусымында өте танымал зергерлік бұйымдарға айналды. Мұндай зергерлік бұйымдардың қысқа және таныс нұсқаларының ішінде әдемі жыландар өзекті болып қала береді. Ұқсас стильдегі зергерлік бұйымдардың жаңалықтарынан кез келген кесінді әсерлі және ұмытылмас ететін кен шокерлерді бөліктеуге керек. Інжу зергерлік бұйымдар айтатын болсақ, жасанды інжу маржаны сәнді зергерлік бұйымдар. Осы 23-24 жылдары әйелдер зергерлік бұйымдарында көбірек танымал болатын осы маржан болып келеді. Енді тіпті аяқ киімде, сөмкеде және де басқа да аксессуарлар інжу декормен безендірілетін болады. Әдемі інжу бастары мен шашқа арналған баулар нағыз хитке айналады. Осы маусымда сіз інжу маржаны бар зергерлік бұйымдардың барлық жиынтығын шаш қыстырғыштарынан білезіктер мен інжу сақиналарына дейін қауіпсіз ала аласыз.
Хат мотивтері логотиптік басып шығару қазір трендте, және дизайнерлер сәнді әйелдер зергерлік бұйымдарында әріп мотивтерін пайдалану мүмкіндігін жіберіп алған жоқ. Бренд атаулары шаш қыстырғыштарында да танымал. Атаулар мен фразалар білезіктер мен шынжырларда жиі кездеседі. Ерекше және жеке нәрсе жасау үшін біріктіруге болатын жалғыз әріптерден тұратын зергерлік бұйымдар жиынтығы бар. Айтпақшы, әдемі жеке зергерлік бұйымдар кез келген жағдайға және кез келген әйелге тамаша сыйлық болып қала береді. Асимметрияға келетін болсақ, бір сырға немесе әртүрлі сыртқы түрі бар сырғалар жиынтығы 20-24 жылдар сән тренді болып қала береді. Зергерлік бұйымдардағы мұндай асимметрия ерекшеленуге және өзіңізге назар аударуға мүмкіндік береді. Арнайы асимметриялық зергерлік бұйымдарды сатып алудың қажеті жоқ. Сізде барлардың бір сырға тағу жеткілікті. Ол жарқын және көзге көрінетін болса жақсы. Қабықтар ракушки айтамыз. Кішкентай қабықшалармен безендірілген түпнұсқа әшекейлер тек осы ғана емес, келесі жылда да үлкен бір трендта болады. Раковиналар басқа түске боялған, алтын немесе күміспен қапталғандықтан олармен сәнді зергерлік бұйымдарды кешке және тіпті іскерлік көріністерге қауіпсіз түрде қосуға болады. Күрделі геометрия сәні 20-24 жыл ол да трендта болады. Бізге әдемі шар тәрізді сырғалар, минималистік стильдегі білезіктер, әдемі үшбұрышты немесе шаршы сырғалар, сондай-ақ ерекше кулондар мен идеалды пішіндегі кулондар береді. Бірақ егер табиғилық тенденцияның еске түсірсек, идеалды емес пішіндегі зергерлік бұйымдар танымал болуда. Үлкен зергерлік бұйымдар сәнді массивтік зергерлік бұйымдарға лайықты бағасын беру керек. Кескіннің осындай бөлшектерінің бір бүкіл комбинациясының стилі мен талғампаздығын баса көрсету үшін жеткілікті. Мәлімдемеде аталатын әшекейлер әртүрлі пішіндерге, текстураларға және реңктерге ие болуы мүмкін. Жалпы тамаша трендтарды көруге болады, өздеріңіз көріп шолып отырсыздар. Інжу маржан болсын, немесе ракушкадан салынған болсын, массивті болсын, бірақ осының ең басты трендтің бірі мен үшін жалпы осы інжу маржан деп ойлаймын. Себебі бұрынғы кездері олар қатты модада болған, қазір қайтадан келіп өзінің нәзіктігімен, өзінің әдемілігімен көрсетуде. Тек ең сәнді зергерлік бұйымдарды 20-24 жылы жақсысын таңдаңыз және әрқашан трендте және толық көріністе болыңыз. Рахмет.